Конференция қазба жұмыстарының қызықты деректеріне толы болды. Сарайшықтағы зерттеулерден бөлек Жібек жолының бойындағы Ащысай мен Қарағайлы елді мекендеріне табылған құнды жәдігерлер жайында баяндалды. Қарағайлы қалашығында нефриттен жасалған сәндік бұйымдар, өзбек ханның мыс ақшалары мен тас еңбек құралдары табылған. Ғалымдар бұл елді мекеннің Сарай Бату Сарайшық керуен жолындағы маңызды бекет болғанын атап өтті. Конференция негізгі мақсаты 24 жылы жүрген археологиялық зерттеу жұмыстары, зерттеу мониторингтері, ескерткіштер және методологиялық мәселелеріне арналған. Конференция бұл дәстүрлі түрде жылда өткізеді және бұл конференцияда өлкеде жүргізіліп жатқан тың жаңалықтармен ғалымдар бөліседі. Конференция жұмысына алдағы уақытта барлықтарыңызды белсенді түрде қатысуға шақырамын. Зерттеушілердің арасында жер-су атауларының тарихи маңызын зерттеуге басымдық берді. Фархат Байдаулетовтың айтуынша, жер атаулары сол жерде өмір сүрген тарихи тұлғалар мен оқиғалардың белгісіндей. Жер атаулары белгілі бір табиғи орналасуына байланысты аталған белгілі болды. Одан басқа кейбір жер атаулары сол жердегі мекен еткен немесе белгілі бір адамдардың есімімен байланысты екені белгілі болды. Одан өзге жер атаулары тарихи оқиғаларға байланысты банаға, және одан да өзгеде атаулар мен аталатына белгілі қойынды. Міне осындай жақсы ақпараттар берілді. Конференция барысында археологиялық қазба жұмыстарының өзекті мәселелері мен оларды сақтау жолдары да талқыланды. Тарихқа құштар студенттер мамандарға сауалдарын қойып, ғылыми бағытқа жаңа серпін алды. Шара соңында қатысушылар сапар орталығы мен этнографиялық қалашықты аралап, өткен ғасырлар тынысын сезінді. Нұргүл Сағындыққызы, Қазбек Айтқалиев, Махамбет ауданынан.